Шымкентте БМВ көлігі өртеніп кетті. Төтенше жағдай Қажымұқан атындағы орталық стадион маңында бас ғимараттың кіреберісіне болған. Осындағы автотұрақта тұрған БМВ X5 көлігі өртеніп кетеді. Оқиға орнына куәгерлер өрт сөндірушілерді шақырды. Құтқарушылар тез арада келіп жанып жатқан көлікті өшірді. Дегенмен оның көп бөлігі жанып кеткен. Казахстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 277 бабының бабымен есірткі затына күдікті ретінде ұсталынып отыр. Түркістан қаласының полицейлері кезекті есірткіге қатысты қылмыстың бетін ашты. Есірткіге қарсы күрес басқармасының қызметкерлері шұғыл алдын алу операциясын жүргізіп, 1962 жылы туылған жергілікті тұрғынды тұтқындады. Оған 10,000 теңгеге есірткі затын сатқан деген айып тағылып отыр. Сот сараптамасының қорытындысы бойынша жоғарыда тәркіленген есірткі заты марихуана 5 граммнан астам екені анықталды. Қазір осы факті бойынша есірткі затын заңсыз сақтау, алып жүру және өткізу бабына сәйкес қылмыссыз қозғалды. Күдікті азамат уақытша тергеу абақтысында қамауда жатыр. Сотқа дейінгі тергеу-тексеру амалдары жалғасуда. Таяуда 102 нөміріне Шымкенттегі көпқабатты үйлердің бірінің тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Олардың айтуынша, аулаларындағы көгалға осындағы тұрғындардың бірі көлігін қойып кеткен. Он когда вышел, я позвонила в 102. Они сказали, сейчас в общем вышли. Но я их попросила, говорю, пожалуйста, он уже вышел, а я машину не выпускаю. До этого я тоже 7-го не выпускала, пока они не приехали. И приехали, в общем, парни, и, в общем, молодцы, они мне, все мне делают, помогают. В общем, я надеюсь, что это прекратится, потому что мы уже устали вызывать и скандалить с этими людьми. Полиция қызметкерлері бұл көлікті эвакуатормен алып кете алмаймыз деп отыр. Себебі арнайы техника осындағы талдарақ пен көгалды бүлдіруі мүмкін. Сондықтан полиция қызметкерлері екі қалыстың қатысуымен автокөліктің мемлекеттік нөмір белгілерін алды. Сейчас эвакуатора вызвали здесь, они сказали, что здесь деревья, вот это ветки будут мешать, они не могут поднять машину. А мы сейчас будем присутствовать двух понятых, которые сейчас еще одна выйдет, да? Будем изъять государственные регистрационные номера до устранения причин. Водителю, чтобы должен оштрафован по статье 597, части 2. А об оставлении транспортных средств на газоне. Енді бұл көліктің иесіне әкімшілік хаттамаға сәйкес айыппұл төлеуге тура келеді.